Солтүстік Қазақстанда коммуналдық кәсіпорындардың кесірінен Есіл өзені ластанды. Олар көктемгі тасқын кезінде өздерінен артылған лай суды өзенге шамадан тыс құйған. Экологтар осылай деп дабыл қағып отыр. Мамандар тексеріс жүргізіп, өзендегі фосфат 2, тұзды аммоний 6, ал темір мөлшері 1,7 есеге дейін артқанын анықтаған. Сондай-ақ прокурорлар қаланы сумен қамтамасыз ететін мекеменің су бөгеті жарылып, қалдық Есілге қосылып кеткенін айтады. Тіпті олардың санитарлық экологиялық талаптарда сай болмай шықты. На сегодняшний день привлечены к административной ответственности. Бүгінгі таңда екі кәсіпорында жауапқа тартылды. Жеті қызметкерге 350 мың теңге көлемінде айыппұл салынды. Сонымен қатар бұл мекемелер қоршаған ортаға келтірген зиян үшін мемлекетке 6,5 миллион теңге төлеуі тиіс.